Отбасы қоғам негізде бүгін кәмелетке толмағандар ісі жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сот ғимаратының алдында. Отбасы монумент ашылды. Кейін жанұя құндылықтар жайында ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Облыстық соттың төрағасы Ерлан Айтжановтың бастамасымен кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сот ғимаратының алдына отбасы монументі орнатылды. Оның ашылу салтанатына фемида өкілдері және шаһар басшысы Марат Тасмағамбетов қатысты. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың әр уақытта да ұрпақ тәрбиесіне, отбасы және демография саясатына аса назар аударады. Тәуелсіздік жылдары еліміздің қол жеткен жетістіктері мен табыстарына әр отбасының қосқан үлесі мол. Бұл бүгінгі ашылыватқан ескерткіш отбасы бірлігінің нышаны болып табылады. Отбасы монументінің авторы Светлана Брютова. Мүсінші туындыларын темір-бетоннан жасаған. Монументтің кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының ғимараты алдында орналасуы кездейсоқ емес. Аталмыш ведомство жанұялар мен балалардың заңды мүдделерін қорғайды. Бұл шара отбасы Қазақстан қоғамының негізі тақырыбындағы ғылыми тәжірибелік конференцияға ұласты. Мәжілісте университет оқытушылары, түрлі ұйымның өкілдері отбасы құндылықтары жайында сөз қозғады. Мен университет студенттері арасында отбасы дағы дәстүр жайлы сауалнама жүргіздім. Көпшілігі отбасы құндылығы ұғымын тереңнен түсінбейді. Қазіргі таңда жаңадан отау құрғандар ата-аналармен ортақ тіл табыса алмай жүр. Сұрасам, біздің түсінігіміз басқа. Жас айырмашылығымыз үлкен деп жауап береді. Конференцияға қатысқандар тәлім-тәрбиенің барлығын жанұядан бастаған жөн деп санайды. Өскелең ұрпаққа айтылған сөз бен үлкендердің іс-әрекеттері болашақта баланың жеке тұлға болып қалыптасуына әсерін тигізбей қоймайды. Берік Қасен, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.